Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? Бүгін біз Эрдитінгі табес ойын ойнаудары ғана жалғастырып ватырмыз. Қараңыздар, короче, мен дейтін мынадай дерзкий. Короче, қысқасын айтқанда, мощный машина алып алдым, ал ендеше кеттік. Өшіріп алғансың ғой, достар, мынадай дауыс көрдіңіздер ма? Қараңыздар, жақсылап тыңдап тұрыңыздар, е, дауысын қазір отандырам, қараңыздар. Не деген дауыс мынау, достар? Бірақ бұл көліктің жүрісі деген вообще бөлек әңгіме ғой, қараңыздар. Газды кішкене сәл басып қалсаң дрифтке шығады, қараңыздар. Қазір басамыз а, кеттік, басамыз а. Уу! Ебешеный какой-то, ёкалы мұны. Ема, мұнау дейтін, достар, Dodge Demon деген көліктердің бірі. Үшін, Dodge американский машинадар осындай демон сияқты жүретін машина, қараңыздар. Ема, орында айналадыға шейін. Базару нет, рульмен видео шығарыш деп соңғы кезде көпсі жазылатыр, сол себепті рульмен видеоны қарсы алыңыздар. Ал кеттік, бастаймыз. Че там, артын айналдыруға желание бар ба бұл көліктің? Менде желание бар, сіздерде білмеймін. Давай кеттік, айналдырамыз. Опа, соғысып қалмау керек ең бас. Өтіп жақын отыр, ой. Қараңыздар шыным, взгляды как будто бір BMW сияқты, е? Не дейтін арттағы машина? Вообще түсінбеймін мен осыларды. Жетістің ба? Біреуге звондап жатыр. Dodge Challenger Demon деген көлігімді соғып кеткен айтам да, е? Кеттік, короче. Біздер дейтін гонкаға бара жатқан секілдіміз. Оп, оп, оп. Мә, бұл машинаны управлять етуді кәне возможный тірлік сырып-сырып бұтшын шығарып бастадым. Уже, достар, өйткені білмеймін, какой-то бір бешеный көлік қой мынау. Сәлі газды басып қалсаң дрифтқа шығып кетеді, сәлі түртіп қалсаң айналып кетеді деген сияқты. Опа, әнке, мына жақта уже гонка болып жатқан сияқты неше түрлі тюнинговный машиналар жүр екен, достар, қараңыздар. Давайте алдында пантоват сетейік та, я былайынан. Дрифта ням ням, дошка! Құмда дейтін вообще әкететін көліктердің бірі екен. Аняқта мен жарысқа шақырып отыр ғой. Так, бізде дөңгелектің температурасын қыздыру керек, 26 градус деген өте жай, қазір зацеп нашар болуы мүмкін. Торнымызбен газды басып тұрамыз да буксовать етеміз. Ой, аяқта біреу соғысып жатыр вообще да. Қазір тағы да мен дөңгелекке жаңып кетеді, уже гонка басталайын деп жатыр. Ема, ана көріңіздер ма, айналып кетті ғой. Бір жет көріп тұрмын, ондай жағдай деген менің көзім көрмеген, сол себепті шок болып жатырмын, достар. Все, кеттік. Ну, демон не істеп жатыр? Тыныш жүрші, пожалуйста, дрифтовать етпе. Ей, осып кетті анау. О май гад, не істейміз енді, өмір ғой еді. Все, кеттік, қалып қалдық, достар. Озу керек, келесіде бүйтіп не істемей сразу газовать етіп нормально айдайтын боламын. Осы жолы кешірім сұраймын, егер де дұрыс емес болып қалса бір нәрсе. Мынау әпкеміздің билеп тұрған қарасаңыздаршы, қуанып тұр кәдімгідей. Музыка танцует сзади дейді. Так, бізде кім жарысады екен осы жолы? Менің ойымша мына екі машина жарысайын деп жатыр. Көрейік ал қайсы озады екен. Давай, ей, анаяқта бір машина шықты. Опана, ар жағында мерс. Прикинь, мерс қалып қалды, бер жағындағы ескі машина озып кетті. Шаңда тұрып кетіп бара жатқандарын қарасаңыздаршы. Қазір көреміз кім ұтқанын бұл жарыста. Мен білмеймін кім ұтқанын. Бұл жарыста шафтер дейді. Яғни мерседес ұтып кетіпті, прикинь, жаңа қалып бара жатқан сияқты еді ғой. Бізде құр жүрмей гонкаға жарысып отырайық. Кәдімгідей анадай кинодағыдай жай бармаймыз ана жаққа, иә, оталдырайық. Дауыс. Уф деген дауыс. Мына жақта дейтін, бізде дейтін тағы да екі маслкар жарысайын деп жатыр. Давайте көріп жіберейік қайсы созады екен. Опана, ар жағындағы созып бара жатыр, бер жағындағы қалып бара жатыр. Ясно, ана жаңағы ақшыл версия созады ғой. Давайте мына жаққа қарайық, крикта көрейік, че за гонка бар екен бұл жақтарда. Мына жазылы машина дерзкий екен, е. Ауди тұр мына жерде, R8, осы аудиға қарсы жарыссақ болады. Мына жерде бір машина вообще аударылып жатыр. А давайте мынау аудиға қарсы жарысып көрейік. Опа, мен жарысқа шақырып жатыр ғой. Ей, ей, ей,
Мен кіммен жарсам сонда? Жаңағы Аудимен жарсам ба, әлде басқа біреумен жарсам ба, білмеймін, көрек кетіп барайық на жаққа қарай. Дөңгелегімізді қыздыра берейік. Біздер дөңгелекті бұлайынан айналдырып ақ қыздыра сақты болады, негізше? Орында бернаут жасамай. Мә, дөңгелектің дымы қалмады ғой. Все нормально, кетіп көшіріп тұра береміз. О, менің қарсыласым келе жатыр. Чуза қарсылас ана, е? Мен дейтін Аудимен жарысатын сияқты ба? Өгім тағы да. Кетші бар, е? Есеп тұр алдымда. Мен дөңгелек қызбағанда ма не? Қыздырамыз, қыздырамыз. Білмеймін, короче, достар. Дөңгелегім қызбады. Еш бастаймыз, кеттік. Уу! Ей-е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 й
машинаны айдай алмаймын. Өйткені мүмкін емес, дрифтовать етіп кете береді. Басқа бір управлениесі оңайлау бір японский көлік алам. Мынау деме, достар, американский өте мощный заднеприводный, еще, блин, антибуксирующий системалар жоқ па әлі? Өшіріп тұстаған ба, қараңыздаршы, қалайынан ашып. Эй! Мынау мен наушнигімді оралып кетті ғой. Руль наушнигін жақ қойды. Бұл Dodge Demon-ды соңғы рет дрифтқа қолданайық, содан кейін болды. Аустрайға, гонкаға басқа нормальный көлік алайық. Мынау дейтін вообще бұл таста құрысын кетті, достар. Так, қандай машина алатынды вообще білмей жатырмын. Давайте, достар, Динарадан сұрайық. Алло, Хурият, қалай? Короче, қандай машина алатынды білмей жатырмын. Айтшы, қандай машина алайын? Мазерати. Мазерати? Қандай? Любойын ба? Жасыл Мазерати. Все болды, давай, рахмет. Мазерати болса, Мазерати аламыз. Не жерде миллион Мазератидің түрі бар. Давайте Гран Туризмо S деген версиясын алайық. О, нормальный Мазерати екен. Даусын көремізді, достар, даусын. Рәл, болады даусы, бізге болады. Жасыл деді, Динара, жасылға бояу жерейік. Жап-жасыл Мазерати дайын, достар, қараңыздар. Дерске арты ұнап тұрмаған, арты деген әдемі. Бәрлік жағы тема екен Мазератидің кәрімбіре. Ал кеттік, жарысымызды бастай кендеше, миллион тысяч бұл жақта дейтін адам көп болады солуар мен. Короче, жарысатын боламыз, кеттік. Бізде 16 қарсылас бар, достар. О, басталды. 3-2 ема қатарынан тұрғы бәрі. Аяқты крышаларын ашып атыр. Ал кеттік, Мазерати қалай. Ема? Аналардың глушақтарынан от шығы атыр ғой, аналар нитро салуаған ғой, аналар азотпен жүр, достар, нечесіна. Маған айтса, менде салуағатын ем болады. Нормально, біз қанчасын шегелі жатқанымызды білмейм. Давай. Что-то на рулі бір түрлі істейді екен, на Мазератидің, достар. Рулі маған ұнаватқан жоқ, но болады. Ашқарынға бола берет. Біз қанчасын шегелі жатырмыз. Аняды жазылып тұр, біз дейтін 13-ші, 11-ші, 1-нәсесінші. Короче, түсініксіз келе жатырық. Әйтер точно 1-ші емес, соны білем. Мазерати, қашыңдар, жігіттер, не істеп атсыңдар. Мазерати, өншемен жүреді екен. Нашарын алып қойған сияқтымыз ғой, достар, қатты жүрмейтін. Тіке жолда әйтсе жете алмай жатыр. Тек қана повороттарда озу керек осылайынан. Опа! Ойбай, алдың бытшын шығарған сияқты. Ема, достар, қараңыздар, алдың қалайына майыстырып тастадым. Мынау поворотта әдемілеп тұрып бүйтіп бұрамыз. Әдемі. Так, қанша круг? Бізде 3-ші круг кетіп жатыр, 5 круг бар, достар. 5 кругтың ішінде мен озып үлгеретін шығармын деп ойлаймын. Білмеймін, менен озып бара жатыр да. Уау, дрифт. Уау! Сұрау ұстап аламыз. Қашы, неқті анау Порше не дейді, мен түсінбедім. Кетші, Порше. Епі, не саған деп доджыны. Тракторы! Есте атысыне кетші тракторы. Емінна осында кезде жұмыс тек бөтеді екен. Салынбай қалды ғой, скорысқа сайттан алғыр. Арқан бәрі қышып көтті осында кезде. Опа! Давай, хотя бұны кішкентай машинадан осып көтек. Стенаға соғыспай осуға болмай ма не? Опа! Все, беспен жүре береміз. Нечесіне, аналарда азот бар. Егер де оларда азот жоқ болса, сіммела осып көтетін едім, я, достар, кеттік. Дальше, едем жай бұрамызда, сразу 4-ке салуымыз керек, өйткені бізде дейтін, тартпай қалды машина, 5-ші круг, соңғы круг кетіп бара жатыр. Өте жоғары оборотты жұмыс істеу керек, достар, төмен оборотты жұмыс істейтін болсақ, қалып қалуымыз мүмкін, машина тартпай. Қаше! Афгон нейшн, нава, финиш,
финишқа дрифтпен кірдік. Мен түсінбедім, мен қаншасыншы келдім, соны айтыңдаршы. Бой, аняқта машинаның арты көтеріліп атқан айтамын да. Короче, точно бірінші келген жоқпын. Давайте, достар, қайтадан жарысамыз, басқа көлік аламыз осы жолы. Қараңыздар, қандай тема гелик десеңіздерші. Салон көрсем ба, геліктердің салондары мощный болады. Дәрске. Ал кеттік, достар, короче, бұл жерде дейтін құрылыс болады, өшім, замес, мамес, шақайқа болады, ғой, түсіндіңіздер ба? О май гад, мына жақтағы дербиді көрдіңіздер ба? Машиналар бір-бірімен соғысып жүр ғой. А давайте, достар, гелікті салоннан айдап көрейік. Мына жақта біреу аударылып қалған. Опа, опа, қиын базар жоқ. Кет, салоннан айдағым вообще қиын, кет давай, опа деп тез-тез өтіп кетеміз. Еще таулардың арасымен жарысып жатыр қо. Так, тайып кету мүмкін, бұл жақта дейтін управление өте нашар болады. Өйткені топырақ қой, топырақ дейтін, енді еще бізде дейтін қазір жаңбыр жауатын сияқты ма, погода сондай сияқты болып тұрады, достар. Бұл танк кетіпті, давай Афгонға шығамыз. Нормально, біразынан Афгонға шығып жатырмыз. Мына жақта біреулер ұшып жатыр ғой. Ойбай, ай, сіздер наларды көрдіңіздер ма, жарты ұшып кетті. Мен қаншасыншы келе жатырмын? Мен нормально келе жатырмын. Позиция 4-ші келе жатырмыз, достар. Әдемі келе жатырық десек те болады. Так, былайынан газды баса береміз. Мен тек қана бірмен келе жатырмын ғой, достар. Екке ауыстырмай, кішкене екке де ауыстырып қою керек. Бізде механика екенін естен шығармау керек. Қаше, мына жақта хаммерден озу керек. Мына саған жестко, мә саған, достар. Екінші келе жатыр. Сонда бірінші кім келе жатыр? Қайда ол? Іші белгісіз қайда кетіп бара жатқан. Ұшып жоқ болып кеткен секілді ғой. О май гад, о май гад, о май гад, о май гад, о май гад. Нормально. Так, назад. Эй, өшіп қалған ғой машина. Давай. Шық. Аняқты чекпоинтті көріп тұрмын, тез чекпоинтті аламыз. Во, чекпоинтті алдым. Қайда? Ева! Аударылып қалды ғой, гелик, аударылмасайшы, тұр давай. Все, бітті осымен, достар. Бәрі бітті осымен. Осымен видео да бітті, достар. Не істейміз енді, ұталмадық. Мен еш нәрсе білмеймін, бірақ Lamborghini алып алдым. Осы Lamborghini мен точно озатын шығарып деп ойлаймын. Мына жақта 4 адам сразу тұрып апты, мен де қатарына тұра салайын. Давайте, достар, сәл алдына тұрайын ба? Қой, артына тұрайық, құрсын, ұят болады. Так, миллион адам тұрып апты сартқа. Давай, атады қазір, сәл артқа тұрым. О, кеттік. Маған дейтін Lamborghini-де көмектеспейтін сияқты ма деп қоямын, достар. 4-ке саламыз, 5-ке саламыз, маған вообще білмеймін, маған Tesla алу керек па, қат жүретін қандай көлік бар, Lamborghini-дің өзімен қалып қалдым ба, сайтан алып. Сендер не деген спорткарсыңдар, Bugatti алмасам, мынадай көлікпен оза алмасам, әңгіме жоқ енді. Вообще, рука жоқ болам, сол үшін, білем, давайте, достар, осы көлікпен озуым керек. Ну, білім, қат жүріп отқан жоқ. Бірақ болады, көреміз кетік. Қарсыластардан сәлі четке бастау керек. Просто мен стартты просрать етіп алып атырмын, қарсыластарға беріп қойып атырмын. Скорсуда четке тез-тез ауыстыру керек. Бой. Так, давайте сразу арт жаққа қарай барамыз да, нежерлерге бүйт-бүйт-бүйт кіреміз да, олардың қатарына асықпай тұрамыз. Қашыңдар, мына жақта Bugatti келе жатыр. Қараңыздар, дерзкий көлік, достар. Самолет қой, көлік емес, самолет. Менің қарсыластарым Каян Сик деген, Каян Сик ба, қалай аталушы едім, ұмытып қалдым, Ригера. О, басталайын деп отыр, давай, сразу күтемізді, атқаннан кейін, опа, тағы да стартты бастау, хэн, рукожопство басталып жатыр. Давай, Bugatti, ай, блин, Bugatti, сен үйтпесе шей, ёмай. Кеттік, достар, шамыза, мәсі. Аударып тастаған соңы да атауы. Ал, достар, енді дайындалу керек, нау механикамен вообще айдау қойынып скорсын ұстыру деген невозможно, достар. Ал, ендіше, келесі кездескенше сау салып болыңыздар. Пока-пока, достар, видеоны лайк басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер, жақында осында видеолар көп шығатын болады. Давайте.